Биыл Еңбекші Қазақ ауданында 6 айда 1617 гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Ал соңғы 3 жылда өз мақсатында пайдаланылмаған жалпы көлемі 122 мың гектар жер телімі шаруаларға жетіне қайта ұсынылыпты. Ал өңірде жуық арада тағы қаншалық ауыл шаруашылығы мақсатындағы алқап ел игілігіне қайтады? Тақырыпты тілшіміз зерделеп көрді. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы пайдаланылмай жатқан жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтару ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Бүгінде прокуратура органдары бұл бағытта ауқымды жұмыстар атқарып жатқанын айтады. Біздің ауданмен де әкімшілікпен бірлесіп 2020 жылдан бері 125 мың гектардай жайылым жерлер мемлекетке қайтарылып, ауылдың тұрғындарына малды жаюға, мұқтаждың қанағаттандыруға берілген. Оны тағы бір атап кететін жайт, бір жақсы мысал бар. 1,5 гектар мемлекетке жерді қайтардық осы жақында. 1,5 гектарды Тескенсу ауылдық округтің тұрғындарына. Ол жерде мал көп, мал көп болғандықтан кәсіпкермен келісіп, ол кәсіпкер жерді қайтарды, 1,5 гектарды қазір мемлекетке қайтарып, ауылдың мұқтажына бердік. Бұған қоса аудан көлемінде мемлекеттің запас меншік қорында жатқан жер телімдерінде ауыл тұрғындарының игілігіне жарату жұмыстары қарқынды қолға алынған. Жалпы қайтқан жердің 90%-ға жуығы осы санатта. Егер дер кезінде ауыл шаруашылығы қажетіне жарамаса, бос жатқан жерге қызығатындар әлі де көп, дейді аудан прокурорлары. Мемлекеттің меншік қорында тұрған жерлерді ауылдық округтеріне бердік. Ауылдың жайылымын мұқтаждығын қанағаттандыруға. Егер ол жұмыстарды атқармаған жағдайда, кім білет, мүмкін неше түрлі инвесторлерге бұл жерді басқа мақсатта пайдалануға алып кету мүмкін болатын еді. Бүгінде бір Нұра ауылына тиесілі ортақ мал жайылымы санатында 40 мың гектардан аса жер бар. Бұл да прокуратура мен тиісті мекемелердің тізе қосып атқарған жұмыстарының оң нәтижесі. Алда аудан тұрғындарының игілігіне тағы 8 мың гектардай жер телімі қайтарылады деп күтіліп отыр. Биыл 6 айда 1617 гектар қайтарылды. Енді жоспар бойынша осы 3-ші 90 аяғына дейін тағы да бір шамамен 8 мыңдай қайтарылады. Айта кетсек, өткен бір жылда 22.968 гектар жер телімі жеке тұлғалар тараптан қайтарылған. Ал кез келген заңды тұлғаның ауыл шаруашылығы бағытында алған жер телімі 3 жыл көлемінде игерілмесе, онда заң бойынша мемлекет меншігіне қайтарылады. Құрманжан Қасымжанұлы, Құрманжан Қасымжанұлы, Жетісу арнасы.